Қазақта бесік және бесік жасау ол таптырмас жәдігер болып табылады. Сол мақсатта біз қазақ халқына, ұлтымызға қызмет қылып келе жатырмыз. Қолөнер шебері Нұрсұлтан ұлттық бұйымдарды брендке айналдырғысы келеді. Себебі өзі де осы бесікке бөленіп, бесік жырын тыңдап өскен. Ол отбасылық кәсібін мемлекеттен қайтарымсыз грант алып бастаған. Қазір шаруасын зайыбымен бірге аядай бөлмеде дөңгелетіп отыр. Қазақтың жүретін жерлері барлық жер екен, мен соны түсіндім. Өнім кеше ғана, күні кеше Америкаға кетті, одан кейін көбінесе Стамбулға барады, Ресейге барады. Бұл жерде тек қазақтар ғана емес, қазақ, қырғыз, өзбек, тәжік кез келген жерге кете береді. Өйткені көбінесе бесікті қолданатын осы түркі елдерінің көбісі мұсылманшылықты ұстанатын, барлығы бесікке жатқызып, негізгі атқаратын қызмет бесікті баланы тербету, баланы шайқау. Сондықтан бұл жерде бүкіл елге біздің өнім барады, даже алыстағы Қытайға да барады. Шағын кәсіпорнында Нұрсұлтан жиналмалы бесіктің дизайнын жасаса, Гүлдерей оған қажетті жабдықтарды тігеді. Осылайша қолөнер туындысы шетелдік қолданушылардың сұранысында қанағаттандырып отыр. Бұған дейін біз үй жағдайында бір нетті бытовой машинкасымен 2 жылдай жұмыс істедім. Осы өзіміздің зал бөлмемізде отырып, өзімше бір цех болды. Одан кейін Атамекен грантынан 2021 жылы 583 мың теңге алып, екі, яғни оверлок және промышленный екі машинка алып, осындай мини цех ашып алдық. Кәсіпкер табысының артуына әлеуметтік желдегі жарнама септігін тигізгенін айтады. Сондықтан нарықта сұраныс едәуір көбейіпті. Ол жерде бізге бұны енді қалай сату керек деген сұраққа жауап беретін инструмент ол қазіргі таңдағы онлайн платформа. Әлеуметтік желілерді қолдану арқылы өзіміз таудамызды осылай жүргіземіз. Өйткені базарда тұрып сататын болсаңыз, ондай үлкен көлемде сіз сата алмайсыз. Ал онлайн форматта адамға бұл үлкен мүмкіндік береді. Онлайн реклама жасау арқылы қазір елдің бәрін қолында смартфон, телефон, рекламаның бәрі сол адамдардың алдына шығады, олар тапсырыс береді. Онлайн форматта түгел жұмыс жасаймыз. Әрбір кісімен ақшасын да төлемін де ол кісі қолына алғаннан кейін береді. Сондай біздің әрбір клиентпен етене жұмыс жасау процесіміз бар. Жамбылдық жас отбасы бесікті жалпыхалықтық сипатта дәріптесек дейді. Олардың ендігі мақсаты өндіріс көлемін ұлғайту.